Хабарымызды жалғастырайық. Ер есімі ел есінде Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде белгілі жазушы, публицист, аудармашы Герольд Бельгерді еске алуға арналған Қазақ халқының неміс ұлы атты республикалық ғылыми-тәжірибелік конференция өтті. Шара барысында Гераға жайлы көптеген естеліктер айтылып, көркем фильм көрсетілді. Меня сделали человеком три качества. Это значит родители. Они меня воспитали, аул, казахский аул, это главное, моя колыбель, мое воспитание. 7 лет до окончания школы я вырос. Я окончил, кстати, казахскую школу. Я учился в казахской школе. Міне, осылай деп, Герольд Бельгер өзінің адам болып қалыптасуына қазақ ауылының жасаған ықпалы жайлы айтады. Сондықтан болар, атақты жазушы ешқашан өзінің ауылда өскендігін жасырмай, оны туындыларына қосып өткен. Өзі туралы жасаған көркем фильмде тағы Герольд Карлович ол оқыған қазақ мектебінен көптеген жазушылардың шыққандығын айтады. Бір басына талай дарынды ұштастыра білген тұлға осылайша үш елдің мәдениетін, әдебиетін, тілін дамытуға үлес қосты дейді оны білетіндер. Как человека, впитавшего глубоко. Герольд Бельгер өзін шын қазақпын деп есептейтін. Қазақшаны қазақтардан артық білемін деп те қалжыңдайтын. Бірақ ол ешқашан неміс халқының мәдениетін, тілін ұмытқан емес. Орыс тілінде қатар алып жүрді. Онымен біз 1992 жылы конференциялардың бірінде танысқан едік. Бір көргенінің Герольд Карлович өзінің адамгершілігі зор. Патриот жан екендігін көрсетті. Әңгімелерінің барлығында Солтүстік Қазақстан облысы туралы айтып отыратын. Ол кісіні ертерек танымағаныма өкіндім. Герольд Бельгер бар саналы ғұмырын әдебиетке арнап 60-қа тарта кітап жазды. Әдебиет жолында Абай мұраларын зерттеп, Гёте және Абай, Асылға Абай болайық және тағы басқа қазақ, орыс, неміс тілдерінде 2000-ға жуық мақалалар мен көркем әңгімелер жазды. Оның аудармашылық қасиеті бір төбе болатұғын. Сегіз қырлы бір сырлы тұлғаның нақ осы аудармашылығы жайлы Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің студенті Руслан Наурызбаев баяндама жасаған. Под руководством Нұрпейісова переводом. Герольд Бельгер Әбдіжамал Нұрпейісовтың «Қан мен тер» трилогиясын аударған. Ол еңбегі 600 баспа бет болып шығыпты. Бұдан бөлекте ол көптеген көрнекті қазақ жазушыларының шығармаларын орыс тіліне сәтті тәржімалады. Тағы маған Герольд Карловичтің сыншылдық қасиеті ұнайды. Жазушы қандай туындыны оқыса да оған өзінің пікірін білдіріп отырған. Ғалымның хаты жазушының ат өлмейді дейді. Герольд Бельгердің өмірден озғанына 3 жылдан астам уақыт өтсе де, оның еңбектері ұрпағының жадынан өшпек емес. Мағжан Ахмадина, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна.